Бүгін жеті рухани қазық тұғырнамасы дін қызметкерлері атқаратын негізгі діни рәсімдер жалпы бүгінгі дін өкілінің міндеттері қамтылған ауқымды аймақтық семинар өтті. Форумда үндеу жарияланып, еңбегі елеулі имамдар алғыс хаттармен марапатталды. Рухани шара мұсылман қауымның рухани нәрі Құран аяттарымен басталды. Шыны керек, дәл қазіргі уақытта дін қызметкерлеріне деген жауапкершілік күшейіп тұр. Осыны назарға алған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жеті рухани қазық тұғырнамасын бекіткенді. Онда ислам этикасының басты принциптері қамтылған. Руханиятқа көңіл бөліп, қоғамда алып жатқан келеңсіздіктерді ескере отырып, осыны тәрбиелік мәніне, рухани тәрбиеге, рухани байлыққа көңіл бөліп, Қазақстан мұсылмандарының жеті рухани қазығы атты платформа қабылдадық. Бұл платформа негізгі бағыты жалпы адамзатты құндылықтарды дәріптеу. Оның ішінде қазаққа тән менталитетті, қазақ халқында қалыптасқан халық педагогикасы, оның ішінде әдет құрып, мінез құлыққа көп көңіл бөледі. Қанша айтсаңда қажет қасиет дін қызметкері үнемі ізденсе болуы шарт. Және бүгінгі таңда олар үшін ең керек қасиет мықты шыдам мен темірдей төзім. Әлеуметтік желі бетінде теологиялық білім жоқтар жоқтан бар жасап, қисынсыз нәрселермен қоғамға іріткі салып жатқан шақта халыққа дұрыс бағыт беру және сол ілімді мыңдаған санаға сіңіре білуде дәл осы имамдардың нақты жұмысы көрінуі тиіс. Дін қызметкерлер жауапкершілігі мол имамдық қызметті абыроймен атқарып келе жатқандығын қоғам жақсы сезініп келеді. Сіздер тек адам баласы дүние есігін ашқан сәттен ақтық сапарға шығарып салуға дейінгі барлық жөн жоралардың дұрыс өтуіне атсалысып қана қоймай, қоғамдық рухани келісімге үндеп, көркем мінезділік пен отансүйгіштікке, білімділік пен мәдениеттілікке, татулық пен бірлікке, бауырмалдық пен мейірімділікке насихаттап келесіздер. Діни басқарма бекіткен жеті тұғырнама қоғамдағы әттегені дегізетін олқылықтарын бұрмын толтыруға сеп болады деген сенімдеміз. Тал бесіктен жер бесікке дейінгі діни рәсімдерді атқаратын, идеологиялық істерге ұйытқы болатын имамдардың қоғамдағы рөлі мықты болуы керек. Ол үшін әрине біліктілік пен шешендік қасиеттер аса қажет. Сол жағы көп дін қызметкеріне жетіспей жүргенде жасырын емес. Шын мәнінде бізге мықты идеологиялық капитал керек. Айнұр Тұңғышбаева, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.